Барлығы 88 емхана тіркелген. Олардың 58 жекеменшік болса, 30 мемлекеттік. Тіркеуге тұрғызылған медициналық ұйымдар лицензия алған. Егер тұрғындардан шағым түссе, олармен келісім шарт бұзу мәселесі де қарастырылған екен. Жасасқан келісім шартта сақтандыру қорыменен ол жерде де мынау сапаға байланысты мониторинг жүрді. Яғни ол немізет арыз түспек, мынау жасалған жағдай көмектің көлемінен 10-15% алып тексеріледі. Яғни ол сапа дұрыс берілді ма, болмаса дәрі-дәрмек дұрыс берілді ма. Егер де ол дұрыс берілсе, онда қаржы төленеді. Егер де ол жерде қате болатын болса, болмаса дұрыс тәсіл пайдаланбаса, оған экономикалық санкциялар дейді, яғни штрафтар, яғни қаржы. Облыстың барлық тұрғындары 1 сәуірге дейін әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне тіркеліп үлгеруі керек. Өзінің статусын білмейтін азаматтар үшін әр емханада арнайы бөлімдер ашылып, автоматты тіркелуге көмектеседі. Қорға кез келген 2-ші деңгейлі банктен төлем жасауға болады. Барлық сұрақтардың жауабын Денсаулық сақтау министрлігінің немесе қордың сайтынан сондай-ақ 1406 номерінен білуге болады. Ақсәуле Әбітай, Әлібек Самаликов, Жетшет Ньюс. Көппалалы отбасыларға жаңа мемлекеттік жәрдемақы беріле бастайды. Яғни бала санына қарай 42496 теңгеден 74388 теңгеге дейін төленеді. Егер бұл отбасы табысы бойынша аз қамтылғандар санатына жататын болса, онда аталмыш жанұяға жаңа жәрдемақыдан бөлек атаулы әлеуметтік көмек беріледі. Бұған қоса кепілдікті әлеуметтік топтама ұсынылады. Яғни аз қамтылған көппалалы отбасы болса, көмектің барлық 3 түрін алады. Жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек жайлы толығырақ облыс әкімінің бірінші орынбасары баспасөз брифингінде айтты. Жаңа жылдан кейінгі жағымды жаңалық көппалалы жанұяларды жадыратты. Өткені мемлекет олардың табысына қарамастан әр баласына қосымша қаржы төленеді деді. Бұл ретте отбасының еңбекке қабілетті мүшесі мемлекет тарапынан ұсынылған жұмыстан бас тартқан жағдайда атаулы әлеуметтік көмек барлық отбасы мүшелеріне тағайындалмайтынын айтып өткен үшін балаларына бекітілген төлемдері де жойылады. Оның орнына аз қамтылған отбасылардың балалары үшін кепілді әлеуметтік топтамасы енгізілген. Яғни азық-түлік, мектеп формасы, тегін тамақ, көлікте жеңілдікпен.